Жетістік неге байланысты емес қазайды? Жетістік ақыл, интеллектіңе байланысты емес. Таргетинг үйрену болам, офер үйрену болам, болды мен кәсіпкер болдым. Ішер тапады ол. Халява бұл өмірде жеңіл ештеңе келмейді. Бірақ оны жеңімпаз адамдардың миы қалай жұмыс істейді? 1% талант, 99% еңбек. Мыжыңды жаңағы сияқты доп тепкен сияқты ол аяқ қолын шебер, бірақ бәрібір ми істейді. Боксерді айтады, тупой боксер бар, ақылды боксер бар. Боксерді миымен істеу керек. Ананың демі бітті ма, рухы бар ма, жоқ па? Головой работай, головой работай деп жатады тренерлер. Солай ма? Сен туп ананы үйреніп алдың. Аға, волейбол ойнаған кезде бас керек пе жоқ? Тек қана техника керек пе? Бас керек. Қай уақытта қандай пасқа шығады, қандай ситуация бар, соперниген қандай, ол кешігіп жатыр ма, ол құлады ма, доп қалай берілді. Соны интуицияң болса, сен алсаң, сез алсаң, айтады, головой работай, күрескен кездер, мен күреспен айтқам, головой работай, головой работай, тупой деп айтады. Сол кезде сен қарайсың кәсіпкердің, аяғын нетті ма, берді ма, қолын берді ма, бойы қандай, ми. Гарвард университетінің эксперттері, мына Браун мен Марк Френска, жеңімпаздардың миы деген кітабында, осындай ми кітап бар. Мозг победителей деген. Мозг победителей. Жетістік келесі жағдайларға байланысты емес екенін дәлелдейді. Келесі жағдайларға байланысты емес. Жетістік неге байланысты емес, қазайды? Жетістік ақыл, интеллектіңе байланысты емес. Бағанағы пианистік көрдіңдер, да? Мүлде таблица умножения, көбейту таблицасын білмейді. Бірақ жетістікке жетті, интеллектке байланысты емес. Жағдайға байланысты емес. Ешкім, маған ешкім жағдай жасаған жоқ. Менен мың есе қалада тұрып, орысша оқып, әкешесі министр анамына болғандар менен жасай алмады. Совхоз директорының баласы, колхоз директорының баласы, мұғалімдердің баласы, да, мен кемпірдің баласы болдым. Да, маған ешкім жағдай жасаған жоқ, мысалы. Қаржылай мүмкіншілік нөл менде болды, ешкім оған қаржылай мүмкіншілік берген жоқ. Кеше ұландар да нөлден бастады. Осыны менен оқып шыққан, мен қасымда жүргендердің бәрі бір тиынсыз ақша жасап бастады. Сәттілік емес. Сәттілік ол кездейсоқ. Хоп жасадың, ертең жоғалттың. Сәттілік емес. Сәттілік емес. Жетістік адамның өзіне жеңіліс пен сәтсіздікке берілмейтін миды өсіріп алатын қабілетіне байланысты. Өткен сабақта көрсеткен, қайтадан көрсетіп жатырмын, біліп отырмын. Біраздарын қайталау үшін. Жетістік жеңіліс пен сәтсіздіктерге берілмейтін миды өсіру. Бұлшық етте емес. Да? Жүректе емес, миды өсіру. Миыңа айту керек. Бұл сәтсіздік, бұл спорт, бұл соғыс. Бизнес, спорт пен соғыстың неменесі, байланыс. Соны миың әбден айту керек. Бұл заңдылық, бұл заңдылық. 10,000 сағат жаттығу. Тек сен және мақсатың ғана бар. Мұнда қиналуға, шаршауға, күмәндануға орын жоқ. Тек сен және мақсатың бар. Спортта табысты болғың келе ме? Онда 10,000 сағат жаттық. Әйгілі музыкант болғың келе ме? 10,000 сағат дайындал. Әйгілі оператор болғың келе ме? Бұл үшін де 10,000 сағат қажет. Егер күн сайын 3 сағаттан жаттығатын болсаң, 10,000 сағат үшін саған 10 жылға жуық уақыт керек екен. Дәл осылай ғана сен өз ісіңнің кәсіби маманы боласың. Кәсіпке деген сендер мүлде 99%-ың басқа түсінікпен келдіңдер. Қазір таргетинг үйрену болам, офер үйрену болам, болды мен кәсіпкер болдым. Бағанағы волейболист болу үшін 10,000 сағат. Доп лақтыру үшін 10,000 сағат. Сымбатты дене жасау үшін 10,000 сағат. Пианинист болу үшін 10,000 сағат. Кез келген нәрседе 10,000 сағат. Миыңда нейрондық байланыс жасадың, болды. Халява бұл өмірде жеңіл ештеңе келмейді. Бірақ оны сондай немен-емен емес, азаппен емес, қиналып емес, махаббатпен жасауға болады. Неге деген кезде? Соның артынан көрің керек, сенің кез келген нәрсені игеріп алатын ми жасап жатырсың.
Кез келген жетістікке жету үшін адамға шынымен 10,000 сағат керек. Күнде 3 сағат арнасаң, күнде 3 сағат арнасаң, бір жылдың ішінде 1000 сағат. Егер тезірек жеткің келсе, күнде 10 сағат арна. 15 сағат арна тезірек жеткің келетін болса. Күнде 10 сағат арнасаң, бір жылда 3000 сағат. Сен уже Қазақстанда жақсы кәсіпкер болып шыға аласың. Онсыз болмайды. Онсыз болмайды. Саған тәуелсіздік және де мол табысты ешкім бүйтіп рас деп сыйға тартып бере алмайды. Sen және оны не үшін? Жаңағы мотивация болу үшін не үшін деген сұраққа жауап іздеуің керек. Мақтан үшін, біреуге көрсету үшін не пайдат, не үшін? Не үшін дегенде сен мен айт. Мен өмір бойы тәуелсіз боламын және артыма із тастап кетемін.